Әңгіменің басы алдыңғы бөлімде. Жалғасы. 6 сыныпта деймін, Серік мектепте балалармен төбелесіп, 3 бала жабылып ұрып таяқ жеп келген. Ол кезде әкесі де, шешесі де үйде. Бір саусағы сынып кетіпті. Үйге аңырап кірді. Таяқ жегеніне табалдырық кінәлі секілді. Аяқ киімін екі жаққа атып жіберді. Баласының бұл түрін көрген шешесі бәйек қағып, «Байғұс балай, тыныш жүрмейсің бе?» деп шырылдап кетті. Саусағын ұстап қалып еді, бұл шар етті. Көзінен ащы жас атқылады. Сонда әкесі, «Өй еркек, сен еркексің ғой, жігіт деген жыламайды» деп күліп отырып саусағын салып берген. «Неге күлесің әке, ауырып барады» деп сол күйі не үшін әкесінің көңілді болғанын түсіне алмады. Қазір бақса, баласының ержеткеніне, жігіт болып төбелеске жарағанына қуанып күлген екен ғой. Әкесінің сол сөзі ойына оралған Серік тістеніп келеді. «Әкешім, анашым, мені естіп тұрсыңдар ма? Білем, мені естіп тұрсыңдар. Жай ғана көрінбейсіңдер. Мені естіп тұрсыңдар сендер. Мен әлі-ақ көрсетемін оларға». Серік булығып қалды. Олар дегені кім екенін өзі де ұқпайды. Бұл Серіктің маңдайына жазылған тағдыры. Тағдырмен тайталаспақ па? Алдын ала жазылып қойған жазмышты тас түбінен бой бермей өсіп шыққан өсімдік секілді жарып өтіп, өз соқпағын салмақ па? Бұған күш қуаты жете ме бұның? Әлі келе ме? Бұғанасы бекіп буыны қатпаған інсін арқасына байлап алып, ен далаға екі қолын төбесіне қойып безіп кетсе ғой. Шетел асса да сұрау жоқ жетімек. «Иә, жетіммін, кедеймін, сонда сүюге құқым жоқ па?» Серік өз-өзімен тайталасып келеді. Бұл сұрақты кімге қоярын білмейді. Сүмеңдеп келе беретін ит емес қой, кет дегенде ит те жөнін табады. Серік енді бұл тұсқа қайтып келмеске бекінді. Алғашқы тәтті сезімін ойша жерледі. Ақмаралды ұмытам. Қанша ұмытайын десе де, сол бір аяулы сезімін әлі жүрегінің түбінде, көздің қарашығындай қорғаштап сақтап жүр. Былтыр университет бітіріп, Астанаға жұмысқа тұрған. Астананың ең қымбат қонақ үйлерінің бірінде ресепшн болып орналасты. Шет тіліне судай сымбатты, жас жігітті ірі компаниялар бірінен соң бірі жұмысқа қоймастан шақырған. Серік жалақысы жоғары қонақ үйді таңдады. Берік Алматыда, әлгі интернатта демалыс сайын барып тұрады. Кейде Астанаға алдыртады. Азынаулы қаражат қорын жинап бір бөлмелі пәтер сатып алды. Жұмысы өзіне ұнайды. Айналасында жүрген небір тотыдай таранған сұлу бикештер ыңғай берсе, жігітті жұлып әкетуге даяр тұр. Бірақ Серіктің жүрегі бос емес. Мөлдіреп тұрған кіршіксіз сезімін ойлайды. Аяулы Ақмаралын іздейді. Тағы да қиялға беріліп отырғанда, қонақ үйдің кіре берісіндегі шыны есік ашылып, сондай таныс, сондай жылы жүз көзіне жарқ етті. Қонақ үйге кіріп келе жатқан, қолында шабаданы бар бойжеткен Ақмарал еді. Иә, дәл сол Ақмарал еді. Серікті жазбай таныған Ақмарал сұлқ тұрып қалды. Қасында әкесі бар. Иә, кезінде жетім деп, бұны ит сияқты қуып жүрген дол еркек. Серік түсініксіз күйде не істерін білмей тұрып қалды. Ер адам, 2 бөлек нөмір беріңіз, деді бұған қарап. Бұның состиып тұрғанын көріп түсінбей, ол да Ақмаралға жалт бұрылды. 2 нөмір беріңіз, бөлек, деді. Сосын тағы да. Серік ер адамның өзін танымағанын көзінен түсінді. Сұрағанын берді. Ақмарал болса сол күйі тіл қатпай бұрылып әкесінің артынан ілесті. Серік жұмыстан кейін Ақмаралмен бір тілдесуге бекінді. 13-ші қабатқа көтеріліп Ақмаралдың бөлмесінің алдына келді. Есікті қағайын деп оқталып оң қолын көтерді. Ар жақтан сытыр еткен дыбыс естілмейді. Айнадай жарқырап жатқан дәлізде тым-тырыс. Тық-тық. Есікті Ақмаралдың өзі ашты. Жуынып шыққан тәрізді. Толқындай бүйра шашы су-су болып нәзік иығына асылып тұр. Үстінде қауырсындай жеңіл желбегей халат. Бетіндегі азғантай бояуды ізін қалдырмай жуып тастапты. Тым табиғи қалпында, одан да ажарлы көрінеді. Есікті ашқан Ақмарал ләм демей артқа шегінді. Кір дегендегісі. Серік бөлмеге кіріп есікті сыртынан жапты. Ақмарал, қалың қалай? Өзің көріп тұрғандай, сен қалайсың? Жаман емес. Сені көрем деп ойламадым. Иә, дәл бұлай кездесеміз деп кім ойлаған? Ал мен тұрмысқа шықтым. Сен ше? Солай ма? Міне жаңалық. Кімге? Сен ше, Серік? Міне. Серік сақина салынатын саусағын ымдады. Бойдақпын дегендегісі. Сонымен ол бақытты жан кім? Жарты жыл бұрын ажырастық. Сен екеуміз танысқан жылы есіңде ме? Сол жылы Америкаға барып емделдім.
Әкем де, анам да сенімен сөйлесуіме қатты қарсылық танытты. Ескі достарының баласымен таныстырды. Соған тұрмысқа берді. Басында бәрі жақсы басталған. Бәріне кінәлі өзім. Сол күйе бала сүйе алмадым. Соңында әке-шешем мен оның әке-шешесі өзара ортақ шешімге келіпті. Солай ажырастық. Ұрыс-керісте, кекілжің болған жоқ. Үнсіз ажырастық. Менің жағдайым осындай. Дәрігерлер өмір бойы ана бақытын сезіне алмайтынымды айтты. Ақмарал шаң басқан жауһардай күрең көрінді. Аққұба өңі қара қошқылданып кеткендей. Серік үндемеді. Тағдырлы сұлудың жанарынан терең мұң байқалды. Серік бұл мұңды сейілткісі келіп, Ақмаралға қарай жақындап, оны қапсыра құшақтады. Ақмарал, білесің бе, өзіңді бір көргеннен құлай сүйдім. Осы жылдар ішінде өзіңнен басқа бір ару ойымды баурап, жүрегімді жаулай алмады. Менімен бірге болшы. Сені бақытты етуге уәде берем. Серік салалы саусақтарымен Ақмаралдың бұйра шашынан аялай сипады. Осы сәтте кілтсіз есік сырт етіп айқара ашылды. Ақмаралдың әкесі екен. Құшақтасып тұрған екеуді көрген қыздың әкесі қалшиып тұрып қалды. Ақмарал жігіттің тас құшағынан сытылып шығып, әкесінің алдын кес-кестеді. Әке, сізге бәрін түсіндірем. Мен бұл баланы шырамытып тұрмын. Аспаннан салбырап түстің бе? Ақмаралдың әкесі Серікке бақшия қарады. Серік бұл суық ызғарлы көзқарасты жазбай таныды. Әке, Ақмарал торға түскен тотығыстай шырылдап кетті. Әке, сіз маған еркін өмір сүруге ешқашан мүмкіндік берген емессіз. Өмір бойы сіздің ережеңізбен жүре алмаймын. Тойдым, бұдан әрі шыдамаймын. Бұл сөздер Ақмаралдың көкейіне жылдар бойы жиналған. Бұл жолы арнасына сыймай төгілген өзендей ақтарыла шықты. Қызым, не оттап тұрсың? Мен сені адам болсын деп қолымнан келгеннің бәрін жасадым. Сондағы рахметің осы ма, қызым? Әлі-ақ сені Дастанның баласымен таныстырамын. Өзіңнің теңің емес адаммен қалай өмір сүрмексің? Жоқ, мен оны сүймеймін, жаным да қаламайды. Қызым, еміңше? Менің емім махаббат. Мені шын махаббат қана құтқарады. Серікпен бірге кетем, әке. Ақмарал ес білгелі алғаш рет әкесіне өктем сөйледі. Бұндайды күтпеген әкесі жүні жығылған тауықтай салбырап қалды. Бір ғана сөмкесін сүйрей шыққан байдың қызы әкесін қонақ үйге жалғыз тастап жігіттің артынан ілесе берді. Серік Ақмаралды пәтеріне әкелді. Бәрінің осынша тез болып кеткеніне көңілі сеніңкіремей тұр. Ақмарал, әкеңді ренжітіп кеткеніміз дұрыс болмады. Серік, әкем мені өзінің жекеменшік заты деп ойлайды. Анам қанша шырпыр болса да, әкемнің дегені біздің үйде бұлжымассаң. Мен шынымен шаршадым. Бір түйір байлықтың керегі жоқ. Осы ауруымды толық жеңіп, өзім сүйген азаматқа тұрмысқа шығып, бақытты болғым келеді. Менің де бақытты болғым келеді, түсінесің бе? Олар түсінбейді. Ендеше, сені бақытты қылатын адам мына менмін. Ақмарал іркіліп қалды. Тек менімен бірге болшы. Осы жолы жалғыз тастамашы, Ақмарал, деді Серік. Серік сүйіктісінің бетін алақанмен ұстады. Мақтадай жұмсақ, Ақмаралдың денесіне құйып қойғандай жарасып тұрған желбегей халаттың бауын ағытты. Жалаңаш денесіне қолын тигізді. Демі жиілеп көзі қарауытты. Ыстық ерін ақ тамаққа қадалды. Гүлден бал сорған ара тәрізді. Арына дақ түскен әйелдің әр денесін қалпына келтіргісі келіп аялай сипады. Шалт кетсе сынып кететін секілді. Желбегей халат қыздың қыпша беліне түсіп жерге дейін оратылып жатыр. Жеп-жеңіл мінсіз мүсінді жерден оңай көтеріп алды. Серік, Ақмаралдың сыңғырлаған нәзік дауысы алыстан талып естілді. Түш, тек сүйші, сүй жаным, бүкіл әлем бізге қарсы болса да сүйші. Қыз бен жігіт бір денеге айналып, бір ырғаққа елітті. Пәтер іші махаббаттың бал әуеніне толды. Терезеден ай сығалайды. Қою түн күнәһар пенденің күнәлі тірлігін жасырғысы келгендей үнсіз. Бірақ бұл үнсіздік мұңды емес. Бұл арманға толы бақыт түні болатын. Қыз бен жігіт бәріне қолдарын бірақ сілтеп, телефондарын өшіріп, біраз уақыт бірге болды. Пәтер қабырғасына махаббат хикаясы жазылды. Арада қанша күн өткенін де санаған жоқ. Екеуі бір-бірін өмір бойы танитын сияқты, сондай жылы, тәтті, бақытты күндерді бастан өткерді. Бұл ғаламда кіршіксіз сезімнен асқан ұлылық жоқ екен-ау. Бір-біріне ынтық қос ғашық махаббат айдынында еркін жүзді. Жандарының сондай ұқсас екенін түсінген сайын таң қалды.
Серік Ақмаралдың өткен өмірін мәңгілікке өзі үшін жауып тастаған, ешқашан қайтып қозғамауға өз-өзіне серт берді. 10 күннен кейін Серік пен Ақмарал үлкендердің алдарынан өтуді ұйғарды. Бұл екеуі үшін де ауыр қадам еді. Ақмарал тұнжырап жүр. Елікті ерке қыздың қабағына түскен мұң сондай сұрықсыз. Серік, мен әкемді білемін. Ол ешқашан келісім бермейді. Серік, бірден істеші. Ақмарал, неге олай дейсің? Сенің бағыңды байламайтын шығар. Маған сенімді болсаң, басқасы төкті емес. Қалайша төкті емес. Әкем мен анамның разылығын алмай кетсек жолымыз ашылар ма екен? Алдарынан өту перзенттік парызымыз. Әлі-ақ бәрін бірге де жеңеміз. Серік, дем жетпей. Серік теріс бұрылғанда талықсып бара жатқан Ақмаралды көрді. Көзі жұмылып, денесі жансызданып бара жатыр. Серік не істерін білмей сасқалақтап өшірулі телефонын асыға қосты. Жедел жәрдем шақырмақ. Сүйіктісінің әлдебір аурумен ауыратынын естісе де мән беріп тыңдамапты. Қыздың шағын сөмкесінің сырмасын ашып, ішіндегі заттарды түгел жерге шашты. Жанталасып дәрі іздеді. Тапты. Түтігі бар түсініксіз дәрі. Жедел жәрдем, тез жетіңіз, адам өліп барады. Серік жанұшыра айғайлады. Қол-аяғы дір-дір етіп Ақмаралдың телефонын қосты. Тізім арасынан әкесінің нөмірін іздеді. Алло, аға, Ақмарал талып қалды. Амандасуға да уақыты жоқ. Бұндай кездері әр секундтың құны қымбаттайды. Тез қимылдап сөмкенің ішіндегі түтігі бар флакондағы дәріні ал да мұрны мен аузына қата сал. Тез! Арада біраз уақыт өткенде жедел жәрдем де зымырап жетті. Есінен танып жатқан қызды көлікке салып алып ауруханаға құстай ұшты. Жүрегін қолына ұстап, алқынып Ақмаралдың әкесі де жетті. Серікті көрсе де көрмеген болып түйіп өтті. Бауыр еті баласы өлім мен өмір арасында жатқанда басқа нәрсенің бәрі бос далбаса еді. Ақмарал есін жия алмай қиналып ұзақ жатты. Біресе жүрек соғысы жылдамдайды, біресе баяулайды. Әйтеуір кеудесіндегі жұдырықтай ет дүрсілдеп соғып тұр. Оған да тәуба. Ақмаралынан айырылып қалмаса екен. Бұған Серік дайын емес. Енді бақыттың балшырын таттым ба дегенде, аяулы арманы қолынан сусып барады. Ақмаралсыз бұл дүниенің сәні жоқ. Асылы адам анадан бірге туса да, ұлы іңкәрлік басқа ешбір сезіммен өлшенбейді екен-ау. Ақмарал бірнеше сағаттан соң ғана көзін ашып, айналасына барлай қарады. Палатаның алдында қарауылдай қақшиып тұрған екі еркек Ақмаралдың есін жиғанын көріп балаша қуанды. Бұл оқиға Серік пен Ақмаралдың әкесінің арасында көзге көрінбейтін жылылық сезімін ұлғайтқандай еді. Серік үстінен ауыр жүк түскендей терең тыныстаған. Өмірлік тәжірибесі мол қырағы көз мосқал кісі де Серіктің сезімінің шынайы екеніне көзін анық жеткізді. Келесі күні Ақмаралдың әкесі Серікті қолтығынан ұстап елдің көзінен тазалау жерге сүйреледі. Балам, қызымның қазіргі хәлін көзіңмен көрдің. Бұған қатты жылауға, қайғыруға болмайды. Жүрегі әлсіз, туғалы дәрімен жүр. Осы қалпында қабылдай алатыныңа сенімдісің бе? Серік басын изеді. Қызымды осы қалпында қабылдап, өткен өмірін кешірем десең ақ батамды берейін. Бірақ қызым тым құрыса жағдайы бар жерге барсын деп едім. Оған емделу керек. Баламның бағын байламаймын. Мойныңа алуға әзір болсаң, қызымның жолында жаным құрбан. Серік Ақмаралдың қатал әкесінен бұндай сөзді күткен жоқ. Көз алдында шашын ақшала бастаған, егде жастағы қажыған қарияға айналып кеткендей, бір түннің ішінде мүжіліп қалыпты. Серіктің жауабы дайын еді. Уәдем, уәде, қызыңыз маған аманат деді, сенімді түрде. Кеудесінде шыбын жаны бар жұмыр басы пенденің қым-қуыт тірлігі бітпесе де, жанына сәуле түсіретін сол бір жанды іздеумен ғұмыр бойы шарқырады. Сүйем деп өз-өзін алдап, шын махаббат дәмін сезінбей, аққан жұлдызбен бірге дем үзілетін пенделер де бар. Ең сорақысы да жартысын таппаған жаныңның жарасын ауырсынуың. Серік пен Ақмарал бұл күнде шынымен бақытты. Алматының шетіндегі әке-шешеден қалған қара шаңыраққа өң бітіріп, сол үйдің түтінін түтетіп жатыр. Тағдырдың тәлкегіне әрқайсысы өзінің соқпағымен ұрынған қос ғашыққа еш құдірет кедергі бола алмады. Ауруханадан аурухана табалдырығын тоздырса да, үміт оты ешқашан сөнген емес. Бұл үйден әлақ сәбидің сұңғыр күлкісі естілеріне кәміл сенеді. Бастысы бір-бірін аңсап, зарыққан қос жүрек әке-шешенің ақ батасымен қайтадан бірге соқты. Әңгіменің соңы.